Любой аурудың емі бар. Иә, достар, қалай дейсіздер ғой? Ендеше осы видеоны соңына дейін қарап, ұнаса лайк басып, достарыңызбен бөлісіп және менің парақшама жазылуды ұмытпаңыздар. Мен сіздерге қалаған ауруыңыздан емін еркін оңай жазылып кетудің жол жосығын айтатын боламын. Сен ешқандай дәрігер емессің ғой, сен неге мұны айтып жатырсың деп айтатын кейбір негативті достарым айтарым, видеоны соңына дейін қараңыздар, мүмкін сіздерге де бір түсінікті бір нәрсе бар шығар. Ендеше мен бастаймын, менімен бірге болыңыздар. Кеттік. Жалпы ауру екі түрлі болады. Біріншісі патологиялық, екіншісі психологиялық. Патологиялық ауруды оны медицина емдейді. Яғни дәрігерлер емдейді. Мен емдемеймін, мен емдемеймін. Осы жерде мен басымды ашып алайын. Мен бұл жерде ешкімнің ауруын емдейді деп жатқан жоқпын. Иә, бірақ аурудан шығуға жол көрсетейін деп жатырмын. Патологиялық ауруды кім емдейтін екен? Медицина, дәрігерлер емдейді.